Өткен жылы 40 тұлға сыбайлас жемқорлыққа жол беріп, пара алғаны үшін сотталды. Олардың ішінде 10 азамат бас бостандығынан айырылыпты. 2018 жылы облыс көлемінде сыбайлас жемқорлыққа байланысты 86 қылмыс тіркелген. Өткен жылдармен салыстырғанда аталмыш қылмыс түрі 5,5%-ға кемігендігі анықталған. Сала мамандарының келтірген дерегіне сүйенсек, тергеу жұмыстары аяқталған. 79 іс сотқа жолданыпты. Бұрынғыдай сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылықтардың ең көбін жергілікті атқарушы органның қызметкерлері жасады, яғни 46 қылмыс тіркелген. 16 тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Сондай-ақ ішкі істер органдарының қызметкерлерімен 33 қылмыс жасалды. 22 тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Жиында сөз алған облыс әкімінің орынбасары жемқорлықтың қоғамға қандай қауіп төндіріп тұрғандығын жең ұшынан жалғасқан қылмыспен күресудің маңыздылығына тоқталды. Біздің негізгі мақсатымыз бұл қоғамымызда әділ және әділетті қарым-қатынастарды қалыптастыру. Егер біздің қоғамымызда әділеттілік жоғары тұрса, онда кез келген қоғамдық қатынастарда біз ұтымды позицияда боламыз. Яғни біздің экономикамыз дамиды. Біздің әлеуметтік мәселелер нақты бөлінген қаражат өзінің діттеген мақсатына нәтижеге жетуі тиіс. Оны жолдан біреу жемқорлар алып қоймау керек. Жемқорлармен күресу үшін өткен жыл облыс көлемінде ақжайық адалдық алаңы өз жұмысын бастағанда, қоғамның ілгері дамуына кедергі жасайтын қылмыспен күресте сандық формат көмекке келмек. Яғни қай салада бармақ басты көз қысты әрекет орын алу мүмкін дегенді білмек үшін ақжайық адалдық алаңының телеграм каналында арнайы парақшасы пайда болады. Сол парақшаға ақпарат бөлісіп, жемқорлықпен күресте көмектесуге де болады. Сондай-ақ заң алдында жауапкершілікке тартылмау үшін қасақана пара берген азаматтармен күресу ісі де жолға қойылмақ. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК телеарнасы.